Шеркін Лайф 3-ші маусым. Бурабайда. Бүгінгі бағдарламада. Қарға қарғаның көзін шықмайды. Мен сенің кәдімгі жаныңда жанашыр боп, аузыңа су тамызып, отырар едім таңға дейін. Маржанға шыны керек қатты ренжігенім бар. Продюсермен ренжісі қалдық. Продюсер ханымның егер көзін көрсеңіз, қан талап кеткен. Көзі қып қызыл түнімен ұйықтамаған. Ұйықтамады шынымен, ұйықтамай жүр. Шеркін Лайф тележобасы. Расында. Рейтинг бойынша ең бірінші жоғарыда тұрған жоба болса да, оны жасаушылар. Мінекей, осылай біз... Ең күл. Осылай біз тамақтанам. Көпшілік асыға күткен сайыстың да соңғы шешуші сәтіне санаулы күндер қалды. Бүгін біз дәстүрімізден жаңылмай, реалити шоуымыздың түсірілім жұмыстары мен осы күнге дейін ешбір жерде айтылмаған әңгімелер, ешбір жерде көрсетілмеген видеоларды назарларыңызға ұсынбақпыз. Естеріңізде болса, біздің шығармашылық топ отандық телеарнада мемлекеттік тілдегі реалити шоуды жүзеге асыруды алғаш рет қолға алған еді. Қыздар! Динара! Салтанат, асыл, айгерім! Қыздар! I like to move it, move it! I like to move it, move it! I like to move it, move it! You like to move it! Қыздар! Дерем керемет екен мынада кеттік дейдіңдер. Тапсырмадан тапсырма, келесі күннен кейін келесі күнгі тапсырмасы болды. Әр қайсы үйін сағынды. Сосын клипке дайындық өте аз болды. Клип түсіреміз деп еді, мен түспей ақ қойшы, мен сіз ақ сол ән айтыла берсінші деп сөйткен кездер болды. Ауылдың ең үлкен орталық көшесінде түсірілген екен қиын болды. Биді қоюға, мысалға, бәрі жігіттер атсалысты, бәрі бірге бір күшке жұмындырып, жақсы түсірілген болды. Репетиция! Көріңіздер! Слушайте, слушайте! Это не обязательно. Ауылдың өмірі жүрген, не дейін? Лайф. Лайф, бұғанда кайф. Динара Қақпаеваға сиырымды сауғызам. Сауалат деп ойлайсыз? Сауалат. Енді ол сауалат деп ойлайды. Әйгерім Қалаубаева? Әйгерім Қалаубаеваны да қолынан келеді деп ойлайды. Бізге берілетін тапсырма ол сиыр сауы. Сол тапсырманы орындау үшін біз қазір көрші ауылға құрметті көрермендер, бүгін біздің ауылдағы екінші күн. Бүгін бізге берілетін тапсырма ол сиыр сауу. Және сол тапсырманы орындау үшін біз көрші үйге бара жатырмыз. Қыздар, сәттілік тілеймін. Рахмет. Рахмет.
10 минуттың ішіне 2 литрлік банканы толтыру керек болды. Салғанда бірінші рет қорқынышты болды. Мүмкін сиыр теуіп жіберетін шығар. Хвостигмен бетіме, енді хвостигі таза емес. Әртүрлі нәрселер жүрді ішінде. Жастардың бойында туған жерге деген сүйіспеншілігін арттырып, жас мамандардың ауылға деген қызығушылығын ояту мақсатында жарық көрген шоу миллиондаған аудиториядан жақсы қолдау тауып, жоғарғы көрсеткішке ие болды. Вы почему так болды? Неожиданно. Бермейді сөйлеу. Встань, все нормально, успокойся, ты меня говном всем измазала и сечем. Қолым бәрі мазол-мазол болып, қазір қолым бәрі ауырлатыр. Ондай қалада мен ондай жұмыс істемеген, мүлдем істемеген. Осы алға келіп, Құдайға шүкір бәрін біліп, шын айта, маған осы проект өте өніп жатыр. Айка, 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 болды бейбі. Болды уақыт. Уақыт өтті ал енді қойыңыз. Бейбі. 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 Ақылды. Болды ойымыз. Уақыт қалай. Уақыт. Шығайын десем, жа, мен шынады өрде тұрмыз ғой. Тұрмай тұрмыз. Өрден домалып бадырып, көмен қара қағы алдында трактор тұр жаңа қарсыластарын. Шын айтқанда бұл қорқып кішкене қобалшып кеттім да, барып соқып кетем, анау мынау. Мен тоқтатайын десем, ручник таба алмай қалдым ғой. Сасқан еріп, бір жеріме түсінбейді деген сияқты. Тіпті ручник таба ойыма келген жоқ, ана скорстқа салайын десем, ол да болмады. Айтып кетпей сон зорға тоқтады ғой. Бірақ былай қарасаңыз енді ол командында қателіктер болды да, тиіп кетті тимейтін темірге, қуаты бола жазады деген сияқты. Алғашқы маусымға отандық эстрада жұлдыздарының жастар өкілі жақсылап атсалысты. Атап айтар болсақ, Бейбіт Қорған, Ақылбек Жемени, Арнау тобы, Динара Қырықбаева, Асыл Беделхан, Әйгерім Қалаубаева және Алмас Кішкенбаев. Осы келіп тұрған мағамадымды. Ауылда тұратын адамдарға шынымды айтатын болсам, таңғалып жатырмын. Осы тірліктің барлығын жасап жүрген. Негізі маған анамды айтатын, ағаларымды айтатын, негізі сені ауылға жіберу керек дейтін етті. Кішкентай кезінде сені ауылға бір 10 күнге жіберіп алып тұру керек деп. Себебі мен қолымнан шынымен де еш нәрсен келмейді екен. Кезекті тапсырманың бірі аса үйрету болатын. Біз жаңа конкурсқа қатысқан жігіттерімізге талап еттік, сіздер ертеңгі күні мысалы аса үйретесіздер деп. Сол кезде Алмас Кішкенбаевтан бастап қарсы болды. Ой, молодец, аха. Ұрып-ұрып, екі секірсен, түсіп қалады. Дұрыс. Дұрыс. Асыл дұрыс деп жатыр ма? Асылды қалай ойып жатыр өз? Дұрыс деп жатыр. Шашты ғой мына қыздың әйелін бәрін. Болады ғой. Неге болмайды оның иісі? Ол жүнді жуғаннан кейін таза болып тұр ғой. Әйтпесе оның иісі болады ғой әр заттында. Ойнау келіп үлгерді. Бәрекелді. Бір қарасам асыл жаңа жібінен мойнынан тартып кіргізіп жатыр екен. Ол да бір қызықты күлкілі болды енді. Артынан итеріп, мойнынан жібінен тартып жатқан кездер болды.
Бүгін енді Нұржанның жоқтығы білінді, кішкене еркек адамның қолшы керек болды. Жаңа қойлардың бәрін серіп, кіргізу керек болды. Біздің ең бірінші мақсатымыз ұту болды. Үлкендерге бас салдым. Ең алдымен бірінші тау алғаны кейін аяғынан шап беріп ұстау керек. Содан кейін аяғынан сүйреп, артқа қарай сол өзінің қораңа апарып, кішкене сол жаққа қарай кіргізу керек. Сондай шарт болды. Өз көрермендерін қашанда жаңа әрі тың идеяға толы бағдарламалармен қуантатын Ел арна телеарнасы жаңа жылдан соң мыңдаған көрермендерін сұранысы бойынша реалити шоудың екінші маусымын тарту етті. Далекина. Ауылдың машаны терең сай. Осы кастингтің ішінде, яғни 500 адам тіркелді, 500 адамның ішінен 4 жастың бағы жанып, олар Бауыржан, Айгүл, Әбіл, Қасым және Жадыра. Осы төртеуі екінші маусымға баруға жолдама алды. Қыс мезгілі, қақаған аяз, 27 градус суық. Әскердің темірдей қатал тәртібі мен жас өнерпаздардың қиын тапсырмаларға толы күндері. Мұның барлығы реалити шоудың екінші маусымында көрініс тапты. Шіркін лайф, жолдыздар әскерде. Ауа райының тосын сыйы шығармашылық топты әбден әбігерге салған еді. Естеріңізде ме? Көпсін көріп жүрдік қа, бұнда суықтардың талайын көрдік. Бірақ шындап келетін болсақ, енді мынау клип барысында азынан кешке дейін маған ең клип барысында қиын болғаны суық қиын болды. 15 градуста азынан кешке дейін суық түсіріп, бетіміз күйік шалып. Дайындыққа жаттығып, тапаншаны адамы, бойға қайрат жинай. Бойға не жүндейміз дейді? Суында техникамыздың заряркасы қатқан, уақытында бір күн шығамай қалып, түске үшін маған жылтып, заряркамызды әрең тауып, сол қиын болды. Біз ертесін, біз бәріміз күнге қарап істейміз ғой. Ертеңісін күн бұлай шықса, біз техникам бәрін дайындап, оны дайын тұрамыз. Бірақ бұл қиын күндердің барлығы табиғаты тамаша Бурабайда жалғасын тапқан реалити шоудан соң бірден ұмытылып та кетті. Көпке ұмтылған оқ жетпес, сыры беймәлім жұмбақтас, суы мөлдір сексен көл және балалар арманның арала таңған бал дәурен.
бұл үшінші және қорытынды маусым. Шіркін лайф Бурабайда. Шіркін лайф Бурабайда. Тұрақты көрермендеріміз бағдарламамыздың барлық санын үзбей тамашалады. Сол себепті де олар өткен-кеткен қызықтың барлығынан жақсы хабардар. Ал қатарымызға жаңадан қосылғандар үшін бұл қандай бағдарлама? Аталмыш реалити шоудың басқалардан айырмашылығы қандай? Және Бурабайда бірнеше күнге созылған жоба қалай түсірілді деген сұрақтардың туындайтыны заңды. Ендеше біз бүгін осы және өзге де жайттарға кеңірек тоқталамыз. Шығармашылық топпен қатысушылар кей күндері түсірілім алаңында тәулігіне 24 сағат жұмыс істеуге мәжбүр болды. Себебі табиғаттың тосын сыйы ешкіммен санаспайтыны анық. Давайте раму там повесим. Қазір барлық іс Радиктің қолында тұр ғой, байқағаным. Радик деген кім қолтырап тұр? Қысқаша айтайын. Радикке сенбейтін ағартасын жігіт. Осы алаңның ең басты адамы бұл продюсер, режиссер Мақсат Оспанов. Мен қазір біз камераларды қалай қоюға кішкене қазір қатты жел болып тұр. Өткенде тура басталған кезде бәрі жақсы болып тұрады, тура басталған кезде жел де қатты болып тұр, звук та жоғалып тұр. Сондықтан қазір қатты күшейтіп жатыр. Сенде гринде кірдіңдер ме өзі? Иә, болды, бастайық онда. Мұндайда уақытлы тамақтану мәселесі мен түскі астың мәзірін қалауыңызша таңдау сынды мәселелер екінші кезекке сырылады. Өйткені тап осындай жағдайда әркім тапқанын жейді. Шіркін лайф тележобасы. Расында, рейтинг бойынша ең бірінші жоғарыда тұрған жоба болса да, оны жасаушылар. Мінекей, осылай біз тамақтанамыз. Бұл біздің ең гүл тамағымыз. Екі жерге нан қойып, екі жерге жұмыртқа қойып. Дастарханымыз ең мықтысы осы. Екі жерге нан қойып, екі жерге жұмыртқа қойып. Қайнатылған жұмыртқа, ірімшік. Мен қараңыз, қазір мынау бір ірімшікті жегенім үшін қазір айқай болады. Көрдіңіздер ма? Бұл негізі біреудің ірімшігі. Екі тілім нан, сонымен қатар мынау кішкентай алма. Құдайға шүкір, мынау балықтың да амал жоқ, дейміз енді. Жен сонымен қатар, сонымен қоса мынау балық. Астарыңыз дәмді болсын. Шіркін лайф сіздермен бірге. Ал біз қашанда сіздерге қызмет жасауға дайынбыз. Достар, біздің әдеттегі түскі үзіліс, байқадыңыздар ғой, қазір барлығының қолы бос емес. Жұмыс істеп жатқан жоқ ешкім. Тамақтанып жатыр. Міне, біздің асханамыз. Бұл жаңа грим бөлмесі болған, қазір уақытша ас бөлмесі. Қазір бұл жердегі барлық билік бір Каринаның қолында. Барлық тамақты Каринаның қолында. Иә, асхана осы, иә. Бұл жер, бұл басшылар. Иә. Бас аспазшы. Бұл жерде әрбір көрдіңіздер ғой, ұшқан салафан пакет қымбат, өйткені мұндай таба алмайсың. Міне, Карина, сонымен бүгінгі менюдегі ас мәзіріне тоқталып өтші. Что у нас сегодня в меню? Одно яйцо на одного человека. Маленький кусочек сыра. Хлеб, ну хлеба много. И 1/8 помидора. А также 1 бутылочка воды на восьмерых. И скумбрия тоже на восьмерых. Объедимся сегодня. Бұл түскі ас енді хандық түскі ас деп аталады ғой. Закрыто. Міне, Нұрекең денесіне қарап енді бір жұмыртқаға тоясыз ба деген сұрақ туындайды бұл жерде. Қайдеміз, тойсақ та тоймасақ та болса ғой бізге. Негізі байқадым, сіздердің тәсілдеріңіз Нұрекең алдына барлық дастарханды қойып қойып тұрды. Енді Нұрекең көңілі тойып отқан шығар соған қарап, бірақ енді өкінішті ғой, бірақ жұмыртқа Нұрекеңге тиетіні. Жарайды жігіттер, астарыңыз дәмді болсын. Бұл маусым тау бөктерінде өткендіктен, оның үстіне бағдарламаның бағыты мен концепциясы спорттық ойындарға негізделгендіктен, қатысушылар келген күннен бастап түрлі жарақаттар алып, қиын жағдайларға тап болып жатты. Мәселен, Арай тобының әншісі Медет Көжекбаев Бурабайға келген күннің ертесіне-ақ
жігіттермен жұдырықтасамын деп иығын шығарып алды. Бұл жағдай ойламаған жерден орын алды. Қалай болды, мен де қалай не істеп аттың, жоқ там. Мен көрген себебі тұрмын. Келе бар. Яна, ұраш қайда сауыз. Е, өзі, негіз, қызбай тұр, дұрыс болмады. Жоқ, қолын тастап қойдың да. Сен маған берсің ғой, бірақ сен жауап бердің. Қолын қатты тастап қойдың, сілкі қойдың, иығын бос қойдың. Екеміз негізі жаңағы спарринге шығып жатқанбыз ғой. Сөйтті де қолын босып тастап қойды. Мен кінәм жоқ. Сол үшін постоянно размен істеу керек қол. Мереттің төзімділігіне, Мереттің жігіттігіне, жігерлігіне мен шынымен де риза болдым. Себебі иығы шығып кеткен кезде мен қасында тұрдым. Өзім кәдімгідей жаны ұшырып, тез-тез жаңағы дәрігерлерді шақырып, соның қолын тездеп жаңағы салып жіберуге мен жедел жәрдем машинасымен қасында отырып, 2-3 сағаттай бір жерге сол Щучинск қаласындағы бір поликлиникаға барып, иығын салдырайық деп рентгенде тұрдық. Сол кезде медеттің қалай тура жігіт басымен құлап қала жаздап демеп қасында кәдімгідей басына арқама сүйеп, иығыма сүйеніп, жан терге түсіріп, қысылғанын көзіммен көрдім. Оныкі шынымен де ол шын. Одан кейін екінші поликлиникаға барып, біз зорға-зорға оның иығын салып, мысалы, балдәуренге алып келдім. Оны мен көзіммен көрдім. Енді қатысушылардың денсаулықтарына, өмірлеріне біз жауаптымыз ғой. Ойламаған жерден от шығатынын білмесе де, біраз нәрсені алдын ала болжайлатын бағдарлама жетекшілері барлық ойынның барысында алғашқы медициналық жәрдемнің дер кезінде түсірілім алаңынан табылуын қамтамасыз етті. Медеттің ендігі жағдайы не болары белгісіз. Жедел жәрдем қызметкерлері оған енді барынша көмек көрсетеді. Ампутировать будут? Достар, өздеріңіз байқап жатсыздар, ойын басталғалы бері біздің қатысушылар көптеген жарақат алуда. Ал ондай сәттерде бізге көмектесетін бірінші кезекте көмектесетін осындай мейірбике ханымдар. Бір ауыз сізді сөзге тартуға бола ма? Неге? Сіз енді біздің ойынның басты, көрдіңіздер ғой, папарацциге тіпті мейірбикелердің өзі қарсы. Сондықтан біз ол кісілердің мазасын алмаймыз, өйткені олардың қазір бізге көмек керек. Түсірілім барысында абайсыз жарақат алған тек қатысушылар ғана емес. Біле білсеңіздер, қатысушылар пейнтбол ойыны бойынша сайысқа түскен күні біздің операторымызға да оқ тиіп жарақат алған еді. Ойын деген өте қызықты болды. Даже қызық біткен соншалық біз өзімізге де оқ тиіпті, мен соны байқамай қаптық қой. Ойыннан кейін бүйтіп қарап тұрсақ, мені көгеріп қапты. Бұл тигені бір оқ, ал жағынан өткен қанша оқ болды? Үшеу өтті, байқап қалдым бейді, ұшып көрелер екен бейді, бейді, не осы да енді камера темір қой, соған тезінде бейді, бұқып қалдым бейді, өтті бейді, екеу өтті. Соң бірі төмен жақпен мен бірден, бірақ енді тимеді ол деген, жарылған ма, мен сондай болды. А тиген кезде ауырсындыңыз ба, дәл көкірегіңізге, жүрек тұсыңызға тиді? Енді басында болды бірден бейді, қарасам, соң режиссер. Бірінші камера деп атқан соң қойшы дедінде ары қарай түсіріп тұра берді, ауырған соң басылып кетті, білінбеген. Жа, ыстыққа да суыққа да төзіп үйренген біздің техникалық топтың жігіттеріне мұндай жарақат сөз болыпты ма? Бәрін айтта бірін айт, тап қазір әр маусымның түсірілімі барысында техникалық тараптан туындайтын қиындықтарға тоқталатын кез келді. Соңғы жарыс түсірілім деп жатырмыз, қазір дайындық үстіндеміз, қазір камераларды қалай қоямыз. Оператордың қайсы жеңіл, қайсын жерге отырғызып қоямыз дегендей, қайсы жіп көтереді, көтермейді, соны спор болып жатыр қазір. Қайсы үйленген, үйленбеген. Жастар айтады, үлкендер шықсын деп қойды. Мына жерге дәл қазір көрінсе, ілмелі камераларды пайдаланамыз. Басқа жанға, қолға ең оңай, ең әдемісі сол, үлкен камералар жоғарыға алып шығудың өзі қиын болып тұр.
Қазір біз даже мүмкіндігі қытайсыда жақындатамай қалдық. Себебі мынау кәдімгідей біраз үш шақырымдай жер төмен қарай. Қазір біздің сүлің алаңындағы Ришордың көмекшісі Тахир есімді жігіт бірінші осы сынақтан өтпекші. Себебі білу керек та участокте қандай қиындықты сондықтан өту керек, соны камераны қай жерге қою керек, бәрін көріп алу үшін біздің әстек бірінші шығып көрмекші осы. Өте ыңғайлы нәрсе, кішкене сәл ауырлау, кішкене нені касканы төмен қарай тартады екен да түсіреді. Ал алға қараған кезде түзу тек былай осылай көресің да мына осы обзорды. Ал былай қарай кішкене сәл мешать етеді, мешать етеді, сәл ауырлау. Енді былай жоқ, жол көре алмайды, бірақ мынау бәрі тиеді, тасқа тиюі мүмкін ғой, былай тасқа тиеді. Түсірілім тобы үшін қиын тапсырмалардың тағы біреуі артта қалды. Ал алдымызда балаларды бір аралдан екінші аралға ескекті қайықпен тасу сайысы тұрды. Сонымен бірер минуттардан кейін біздің байқау басталады. Оған дейін қазір тәтті ұйқыда жатқан Нұрлан Испановтан сұхбат алсақ. Нұреке. Нұреке, ұйқыңыз қанбады ма, жоқ әлде қатты шаршадыңыз ба? Камера келгенбіз. Ұйқы қанбады шын, мен ұйқы қанбай жүр. Екі сағат бұрын кеп болған екенбіз, кішкене айтып келгенше ұйықтай тұрайық деген ойды. Жата тұрайық. Науаны жұтқанда бар, жұтпағанда бар. Науаны соңына дейін жұтып кетпесек болмайды ғой, бұдан кейін келеміз ба, келмейміз ба көкшетауға. Сөз үшін тегі науаны терлеп жұтып жатайық деген бұл жайын. Достар, дәл қазір бір минуттардан кейін біздің түсірілім басталады. Міне көріп жатсыздар. Жұмбақтас командасының екі мүшесі жағажайда демалып жатыр. Біздің операторлар, режиссерлер қазір камераларын бәрін орнатып жатыр. Енді мына жер бұл біздің гримдеу бөлмесі деуге болатын шығар, бірақ енді бөлме деуге келмейді. Жағажайдағы осындай бір керемет орынды біз грим жасайтын жер қып дайындап қойдық. Е, Шыналиев, құршы! Еркебұлан, рахмет, сен бүгінгі тапсырмамен негізгі тапсырманы жақсы орындап шықтың. Байқадыңыздар ғой, барлығы өздерінше әйтеуір бір іштей дайындалып жатыр, біреу ұйықтап дайындалып жатыр, біреу тастың үстінде отыр. Сәттілік, Еркебұлан, командаңды ұйқыдан оятып, ұйқысына шыға бер. Енді Еркебұлан Шыналиевтің жігіт басымен жаңағы қалжың бағдарламамызда еңкілдеп жылағаны рас па? Сіз қасында болдыңыз ба? Оны сіздер қалай жылаттыңыздар? Ол қандай актерлық шеберлігі мықты екен деген деп пікірлер айтылып жатты. Шыны керек, Еркебұланның еңкілдеп жылағанын қасында тұрып мен көрдім. Енді оны біз кадрде көрсеткен жоқпыз. Ол шынымен де өксігін баса алмай анау түсірілім алаңынан кешкі кездесу түсіріп жатырмыз ғой, кәдімгі балалардың алаңында. Сол жерде тастап кетіп қалған түсі бар. Кетіп жаңағы жылап тұрды. Сосын мен барып кәдімгідей Еркебұлан түсірілім алаңына қайтып, біз әлі түсіріп біткен жоқпыз, бағдарлама аяқталған жоқ деп мен жетелеп алып келіп жаңағы түсірілім алаңына қосқан түсімді әрине біз эфирдің барысында көрсеткен жоқпыз. Сонымен көп сөйлеп созбастан, әдептен озбастан Асхатпен бірге реалити шоудың бір күндік түсірілім алаңына сапар шегіп қайтайық. Біздің негізі бұл маусымның бір ерекшелігі кішкентай-кішкентай жасырын камералар жұмыс істеп тұрды. Ол камералардың бәрін қоятын мына жігіт. Негізі ойларыңыз мүмкін, бұл демалып жай жүрген жігіт шығар деп, бірақ бұл жігіттің қолынан көп нәрсе келеді, иә. Тығылып жатырмын дейді. Көрдіңіздер ғой, жасырын камераның операторлары да өздері сонда жасырын жүреді, бірақ енді біз бәрін ұстап аламыз. Олан, сонымен айтшы, жалпы жасырын камераға қандай қызық сәттер түсірілді? Енді расында да қызық сәттер түсірілді. Оны шынымды айтшы, жасырын камерамен жұмыс істеген бәрімізге қызық қой негізі. Біздің қатысушылар қай қырынан өздерін көрсете білді? Әлде олар расында да байқап қойған кездері болды ма? Әлде мүлдем байқамай қойған кездері болды ма? Байқаған кездері де болды, байқамаған да кездері болды. Көбінесе оларға мән берген жоқ. Жасырын камераның құрбаны болған қатысушылар кім, айтшы, осы маусымда көбірек түсіп қалған? Эмоциялары өте көп болып, олар камераға мән бермей, өте ашық болып. Достар, негізі сіздер ойлайсыздар, кранмен алынған бір
тамаша сәттер, оның бәрі әдемі, я, көзге әдемі көріні мүмкін, бірақ қараңыздаршы, ол қыранды бізде қанчы адам көтеріп, қазір енді басқа жақ алып келу көріп. Өйткені бізде кешкі бас қосу, ал кешкі бас қосуға қыранның бізге қажеті бар. Өйткені біз қырансыз кешкі бас қосуды өткізе алмаймыз. Міне, қазір ол қыранды алып келу үшін операторлар, сонымен қатар дыбыс режиссерлары, біздің бас операторымыз Ерекен, дыбыс режиссері Данияр барлығы қазір жабылып, сол қыранды көтеріп алып келе жатыр. Негізі мен де көмектесуім керек еді, бірақ енді мен қолымда өте ауыр зат микрофон, ал біздің операторлардың қолында жеңіл кран. Ауыр ма екен жігіттер, жеңіл ма екен? Соны айтыңыздаршы. Ауыр емес. Ауыр емес? Көмек керек жоқ па? Ол көлік көретін адам айтып отқан. А, ол кранды көтеріп келе жатқан жоқ. Жалпы салмағы 200 килограммдай қазір, мына. Қазір әкет бара жатқандай. Оны енді қазір құрып бөлек жерге бөлшектеп апаруға болатын еді, бірақ оған дейін 2 сағат уақыт кетеді ғой. Сондықтан біз уақытты тығыз байланысу үшін тез-тез осында әкеліп жатырмыз. Мынау кезінде ғана Египетте пирамиданы құрған қара жұмысшылар тасты қалай тасыған еді, біздің операторлар қазір кранның бір-бір бөлшегін дәл солай тасып келе жатыр. Міне, Әшір деген азамат бастаған топ қазір кранның дөңгелектерін алып барып, кранның тастарын оның барлығын орнатады. Одан соң біз түсірілімді бастаймыз. Біздің арнада қалыңыздар. Біздің жобаның продюсері Толқын Сейдоллақызы өте ашу үстінде, өйткені бүгін түсірілім басталады деп. Продюсеріміз біздің. Әні басталады, міні басталады деп шаршады бұл кісі де айта-айта. Қанша килограмм бастыңыз, шыңыз айтшы. Бастадым 1-ші маусымда 5, 2-ші маусымда 3, 3-ші маусымда әлі тартылған жоқ. Меніңше сіз қатты салмақ тастадыңыз негізі осы маусымда. Себебі мына түсірілімнің уақыты ұзағырақ, 20 күн. Одан кейін Көкшетаудың, Бурабайдың бүкіл тау тасын аралап, суынан жүзіп өтіп, күніне қақталып, желіне өтінде тұрып, түсірілім жасаудың оңай емес. Одан кейін мынау шығармашылық топ бар ғой. Әр адамды жұмылдырып жұмыс жасау ол продюсердің міндеті. Мысалы жаңа ғана сізге сұхбат берген мақсатпен ұзақ күнге 40 жол қырылсамыз. Неліктен оператор неге келмеді, режиссердің көмекшісі неге орнында жоқ, свет неге дайын емес, площадка неге дайын емес деген сияқты проблеманың жетерлік шынын айтқан кезде. Жалпы көрермен көрген кезде бәрібір әдемі, тез ғана ұйымдастырылып, түсіріле салған дайын дүние секілді. Негізі мынау білесіздер, 20 күн бойы қатты еңбек еткен осы жерде бір 2-3 қыз бар. Олар бір сәтте демалмайды, олар ұйықтамайды. Олар осы барлық шығармашылық топтың қамын ойлайды. Олар суретке де түспейді, ұйқыларында қандырмайды. Міне, Карина, Азиза, қазір енді олардың қолы тимейді негізі, бос уақыттар жоқ, бірақ олар қазір енді жұрттың көңілін көтеру үшін, тамақ ішіп болған соң жұрттың көңілін көтеру үшін қазір олар үнді биін билеп берейін деп жүр. Көрдіңіздер ғой, администраторлар, иә, тамақты беріп үлгере салысымен би қою алаңына шығып кетті міне. Қазір олар енді елдің көңілін көтереді. Сонымен назар аударайық, біздің администраторлар Карина мен Азияның орындауындағы тамаша үнді биі. Олардың бір минутта бұл биді дайындауға уақыты жоқ. Мына жерде кімнің рөлінде кім екенін анықтау қиын, арасында да кім жігіт, кім қыз табу екенін мен таппай тұрмын негізі. 4 қыз билеп жатқан сияқты негізі, білмеймін. Достар, негізі менің бұрынғы жұмыс істеген кезім есіме түсіп тұр, мен бұрын администратор болып жұмыс істегенде әттең бұлай билеуге бізге мүмкіндік бермейтін тұғын. Қазіргінің администраторлары бақытты. Айтпақшы, бұл күлкінің иесін баршаңыз жақсы білесіздер. Я-я, тықылдақ ханым Маржан Сұлтанбаева. Негізі, Маржан, орнынан тұршы, бүгінгі Маржанның киімі, бұл өзі тікті ол абайла басында. Сіздер ойлауларыңыз мүмкін, бұл қымбат бутиктен сатып алынған көлікте, бірақ
Маржанның негізі өзінің көлік тігетін, киім тігетін өнері бар. Сондықтан бүгінгі көліктің авторы Маржанның өзі. Осы көлік жайында бірер сөз. Бұны кешке мен киіп шығам. Қазір эфирге. Инем қайда? Құсай тұр инені. Нұрлы менен қандай жарқын. Армансың қандай жанды. Көрдіңіздер ма? Шынғылаев бағдарламасынан айына 2000 доллар алатын біздің Маржан жүргізушіміздің эфирге киіп шығатын киімі. Мен кимес едім, егер қыз болсам, мен де кимес едім. Автобуста отырып тігетін киімі ма? Иә. Осыны ұялмай тағы киіп шығады эфирге. Көйлек болғанда мына юбка ғой. Соны жаңағы машинка жоқ, қолмен көктеп, сосын нелерді жабыстырып, кешенде амал жоқ солай істеуге тура келді, өйткені күн сайын бір киім ауыстырып жатырмыз, күн сайын әр хабарға бір киім, сонымен киімдер де жетпей жатыр, ал мына жерде дүкенге жүгіріп барып келуге де уақыт жоқ, сондықтан мынаны енді бүйтіп істеуге тура келді. Бірақ енді әдемі шыққан сияқты. Қане мынау сыртқы киімді алып тұрайық, халық көрсін, камераға бір айланып. Міне, достар, көрдіңіздер ғой. Ешқандай да Кира Пластинина, тағы кім еді әлі, құдай-ау, Дольче Габбана, ешкімнің қажеті жоқ. Міне, Маржан Сұлтанбаева деген бренд жақында Қазақстанның барлық дүкендерінен осы киім үлгілерін сатып алып бұларыңыз мүмкін. Бірақ сыртынан әдемі, бірақ ішінен қарамау керек, ішінен барлығы бүйтіп ана қолмен көктелген. Өзіңмен арыстым, ойында таныстым, жайнаған гүлдей қормым сен, жағада тұрдың сен. Біздің көрермендерімізге Маржанның түсірілім алаңын тастап, продюсермен ұрсып қалған бір тұстар, бір жаңалық болған секілді. Екінші маусымда шашын алып тастағанда, үшінші маусымда екеуіңіз тағы да рейтинг жасау үшін, көрермен жинау үшін, қызықтыру үшін ұрыс жанжал ұйымдастырдыңыздар деген бір пікірлері бар. Әрине, ол әркімнің пікірі ғой, дегенмен де мен шынайы өзімнің шығармашылық адам ретіндегі шындықты айтқым келіп отыр. Расында да маусым басталған бірінші күннен бастап біздің қатысушымыз Гүлмира Ахметова мен жүргізуші Маржан Сұлтанбаеваның ортасында бір кішкене бір конфликтті жағдай туындады. Ол неліктен екенін мен жалпы продюсер ретінде де өзім түсінбей қалдым. Қарға қарғаның көзін шұқымайды. Мен сенің кәдімгі жаныңда жанашыр болып, аузыңа су тамызып отырар едім таңға дейін. Бірақ мен саған сенген жоқпын. Қыздарға айттым, мен сенбеймін, мен ұйықтауға бара жатырмын. Тек Маржан емес, осы жерде отырған біраз адамдар да кешегі болған жағдайға сенбепті, Гүлмира. Сенбесең өздерінен сұра. Кім сенбеді? Кім сенбеді? Айтыңдаршы, сендер алды ма сендерді? Кім біледі енді? Мүмкін адам ретінде бір-бірін кішкене жақсы көрмейтін шығар. Білмеймін. Жасырмаймын, Гүлмираның алғаш келген күнінен бастап мен жақтырмадым. Менде ешқашан осы бірінші, екінші маусым ешқашан бір жеке пікірімді, жеке өзімнің ойымды ешқашан сыртқа шығарған емеспін. Ал осы үшінші маусымда неге екен сол Гүлмираға деген бір, білмеймін, ашу ыза болды менде, соны мен жасыра алмадым. Негізінен ол өрттің барлығын тұтатқан Гүлмира. Шындап білгенде біз продюсермен сол Гүлмираның үстінде ұрсып қалдық деуге де болады. Маржан шақырып ап, енді продюсер ретінде менің де шығармашылық хақым бар ғой, талап қоя білуге. Мысалы, ол тек қана ұйымдастыру емес продюсердің мойнында. Сонымен қатар бағдарламаның мазмұны мен мақсатын тәрбиелік жағында қадағалап отырамыз ғой. Маржан, сенің осы түсің дұрыс емес. Ертеңгі күні жаңа сенің жеке пікірің мен жеке көңіліңдегі Гүлмираға деген өкпе ма, реніш па, соның барлығын сен шыны керек, мен қасында жүрген адам ретінде, продюсер ретінде айтам, соны көрерменге көрсетіп қойып жатсың. Продюсермен ренжісіп қалдық, ал оны қатысушылардың барлығы шоу деп ойлапты. Мен келгеннен кейін де барлығы сенген жоқ. Ең бірінші адами пендешілік жағдайымыз бағдарламаның түсірілім барысында ең соңғы планда қалу керек. Мен актерлық шеберлікпен бір өтірік екінші адамның кейіпкердің рөлін ойна деп айтпаймын, бірақ шынайылық қажет. Деген кезде Маржан менің сөзімді көтер алмай, барлығын кәдімгі тастап, екі кештің ортасында кетіп қалғаны бар. Ал менің ойым, мен кетіп қалғам, такси шақырттым, кетіп қалдым, сөйтіп жаңаға, енді бұл жерден бір 15 минуттық жері ғой, Балдаурен оқу сауықтыру орталығынан 15 минуттық жер қалаға, сол қалаға барып, әр ойландым, бер ойландым,
сонымен бірінші рейспен Алматыға кетіп қалу болды ойым. Түнімен оны күттік, себебі екінші күннің түсірілімі таңғы сағат 4-те басталады. Маржан жоқ, маржанға шыны керек қатты ренжігенім бар. Сол ісің үшін осы отырған баршамыздан кешірім сұрағын келмей ма? Ол продюсермен екі ортадағы болған әңгіме, екі ортадағы болған кекілжің мәселе, ол ешқандай да шоу емес. Негізінен арамызда түсініспеушіліктер орын алды. Бірақ мен бұл жерде ешкімнен кешірім сұрамаймын. Осы уақытқа дейін екі маусымның қатысушыларын қатты сынға алып, кішкентай бір кемшілігін түйедей қылып, оларға қатты ауыр сөздер айтатын біздің Маржан кешегі өзінің ісін өзі қалай бағалайды екен, әрине оны алдағы уақытта көре жатармыз. Оны мен газет басылымдардан міндет түрде оқитын боласыздар. Мен сұхбат беремін оған қатысты. Енді сіздер режиссерсіз топты тастап кеттіңіз, а бізден кешірім де сұрағыңыз келмейді. Сұрамаймын. Сіз сол кезде продюсер ханымның егер көзін көрсеңіз, қан талап кеткен, көзі қып-қызыл түнімен ұйықтамаған. Менде де үлкен стресс болды, бірақ бұл мәселе продюсермен екі ортада шешілді, сондықтан тақырып жабылды. Екінші күні ол оралды, келді бір тәуліктен кейін, аман-есен келгеніне қуандым. Енді қыз бала ғой, айдалада танымайтын жер, танымайтын мекен, танымайтын қала, таныс бір адамы жоқ. Сөйтсе ол бір пәтерді жалдап алып, сол жерде өкпесін басып, бір тәулік жатыпты өзінің айтуына қарағанда. Аман-есен келді, одан кейін екеміз қатты кәдімгідей реніш ұрыс болды. Мен өзімдікін дәлелдедім, ол өзінікін дәлелдеп жатыр. Оның ойынша Гүлмира от жағыпты, мені Маржанға айдап салыпты. Сол кезде менің жеке пікірім, ойым жоқ екен продюсер ретінде. Одан кейін сол Гүлмираның айдап салуымен барып, мен Маржанмен ұрсыптым. Міне біздің түсірілім алаңымызда қандай қызықтар орын алмай десеңші. Иә, осылайша бір сәт көңіл сергітіп алсаңыздар, енді техникалық топпен жақынырақ танысуды әрі қарай жалғастырайық. Дыбыс режиссері Азамат, қазір Азамат, вот что ты сейчас в данный момент делаешь? Я настраивал антенны, эти антенны, они ловят, в общем, все микрофоны, радио, вот. То, что ты сейчас говоришь, оператор антенна там настроена, а вот эти антенны для наших петличек и для микрофонов, для ведущих. В общем, я делаю добро людям. Біздің режиссерлық пульт, мне жаңа айтқан дыбыс режиссері өзінің орнына келген екен. Данияр, бүгінгі дыбыс жазу барысында қандай қиындықтар болды? Кімнің дауысынан, былайша айтқанда, қателіктер кетті? Қателіктер болған жоқ, біріншіден, екіншіден, қазіргі Азамат сізге айтқан нәрсен антеннамен маған сол берген петличкаларды актерларға, әншілерге таққан, ведущиларға таққан, жүргішілерге сол тағылған петличкаларды маған беретті. Мен осыдан IMX-тің несіне, манфонға жазамызды, бір каналға бүткіл петличкаларды шермен коммутация жасаймында. Мен қараңыздаршы достар, Маржан және Асхат деп жазып қойыпты. Біздің есіміз тіпті Даниярдың да пультында бар екен. Данияр, бұл не алып жазылып тұр бұл жерде? Маржан, Асхат дегеніміз ол арнайы сіздерге орнатылған петличкалар, тағылған петличкаларды сіздердің каналдарға бөлінетін нелер. Маржан ол 10-шы каналда, Асхат 11-ші каналда. Данияр, біз Ернатпен тілдессек, сен бізге мүмкіндік берсең тілдесуге егер. Ренжімесең бір, бірақ минут уақыттарын аламыз. Достар, бүгінгі, тек бүгінгі емес, жалпы осы қанша маусым бойы бізбен бірге болған режиссеріміз Ернат. Бұл маусымда пульт режиссері Ернат, жалпы көрініс қалай болды, жаңа ауырай бұзылып тұрды, жел тұрып тұрды. Ол ауырай бұзылғанда, ол ауырай сәл бұзылғаны, жел болғаны ол дұрыс болды деп ойлаймын. Себебі қиындық болған жерде, ол интрига бар жерде көрермен сол қызықтырақты. Ол жел болмаса, тез-тез қойды сау, ол қызық емес болып қалады. Себебі ол қайықпен жүру кезегінің қолынан келеді. Жаңа жел болған кезде еркебұланның айналып кеткені сол қызықтырақ болды кішкене көрерменге. Еркебұлан бір жерден спортсмен ретінде тез өтіп кетеді деп көрермен ойлады, ал бірақ жел оған айналдырып жаңа өзі бағытын жоғалтып қойды. Сол үшін де сәл қызықтырақ болды деп ойлаймын осы моментте. Біз қазір осы дәл қазір бүгінгі болған сайыстың қорытындысын бас қосу жазуға дайындалып жатырмыз. Кассетамызды айналып, қазір записімізді тексеріп, бүкіл түсірілімдерге камераларды дайындап жатырмыз. Сіздің қасыңыздағы отырған Азамат бұл осы алаңның ең басты азаматы ғой, менің білуімше. Бұл Қадыржан деген жігіт. Қадыржанның рұқсатынсыз біз түсірілімді бастай алмаймыз, солай ғой? Қадыржан бұл жерде ең басты, негізі режиссер көмекшісі деген ең басты рөлдердің бірі. Қадыржансыз кассета жоқ, Қадыржансыз оператор жоқ бізде. Қадыржан болмаса бағдарлама түсірілмейді достар. Қадыржаннан бір ауыз сұхбат алайық ендеше. Жалпы Қадыржан, келіншегіңізді сағындыңыз ба? Шыныңызды айтыңызшы. Сағындық, бірақ
съемканы дұрыс шығу үшін, программа эфирге жақсы шығу үшін бәрін ұмытып, бәрін қойып, қазір тек жұмыспен айналысып жатырмыз. Яғни сіз сонда келіншегіңізді ұмытып, жұмысқа кірісіп кеттіңіз бе? Жұмыс болғаннан кейін ол келіншек бос кезде, бос уақытта хабарласып жағдайын сұрап тұрмыз, бірақ тек жұмыс басында кезінде ондай тірлікке уақыт жоқ шынын айтқанда. Міне көрдіңіздер ғой, біздің қызметкерлер қандай өз ісіне берілген азаматтар, даже тіпті жанұясына да қоңырау шалуға уақыт жоқ. Сондықтан жігіттер, істеріңізге сәттілік. Ал енді отандық телевизияның тарихында тұңғыш рет миллиондаған көрерменге жол тартқан Шеркін Лайф реалити шоуының сенсациялық материалы. Жобадан кететін қатысушыларға кім дауыс береді? Және олардың реалити шоудағы тағдырын шешетін кімдер? Жүлдегер командасынан еркін мен Медеттің мәселесін естейміз. Вот Медет, білесің ау, Медет андай да, ол былайша айтқанда смазливый да. Қыздарға ұнайтын сондай жігіттердің типінен да, мен әдемімін болды, бүйтіп көп те сөйлемейді, деп күліп отырады да. Ол біздің алдыңғы проекттегі кім сияқты? Нұрмұхамед сияқты, иә. Бірақ тапсырмаларды орындауда Медет жарал қолымен болса да, командасынан алға алып келе жатқан бірден бір ойыншы десек те болады. Назгүл Қарабайна және Нұрлан Испанов. Менің ойымша Нұрлан Испанов шынымен де шоу жасап жүр. Иә. Нұрлан Испанов финалға шейін жету керек. Иә. Онда бізге түсінікті болды, жұмбақтас командасынан сіздер қарсы дауыс беріп тұрған Ринат қой. Жоқ. Нұрлан қалады дедік. Бақтыбай қалады дейміз. Айжан қалады деп отырмыз ғой енді. Шын ғой. Айжанның иә еңбегі бар. Бүгінгі байқау бойынша айтайыншы мен, иә. Бұл жерде Ринат пен Айжанды егер салыстырмалы түрде қарайтын болсақ, енді кім кетуіне, Айжан сахнада таза тек өзін көрсетті. Ал Ринат дәл осы орталықтағы ол ұйымдастырушы ұстаз есебінде балалармен тығыз байланысын көрсетті. Жеке өз басым Бақтыбайдың кетуіне де қалуына да дауыс бермеймін. Финалға екі спортшының барғаны басқа да аудиторияға қызық деп ойлаймын. Мен қолдаймын спортшыларды. Міне, шығармашылық топ әр қатысушы жобадан кетпес бұрын сайыстың әр екінші күні кем дегенде 2-3 сағаттан пікір таласады. Нәтижесінде ешкім ешкіммен араздаспайды. Барлығы бір ауыздан реалити шоумен қош айтысатын адамның есімін белгілейді. Жарайды, әңгімемізді аяқтайық. Бағдарламамыздың барысында әрбір үш күн сайын екі адамнан екі қатысушыдан шығып отырады ғой енді. Шығып отырады. Бірінші маусымда бәрі кетуге асықты, кетті. Екінші маусымда да солай. Тез мысалы шығарып жіберсең, чемодандарын жинайды, пәке кеттік деп кетіп қалады мысалы. Гвардейскийде де сөйтті. Күн суық, ешкім жатқысы келмейді андай казармада. Ал енді біздің үшінші маусымда бірінші екі спортшымыз шығып кетті. Айды мен Диана. Айдын шыны керек хабарға қатыспаса да бірінші шығып кетсе де сол 20 күннің соңына шейін жүрді. Енді айдының кейде қадірге түсіп қалып монтаж кезінде соны қиып алып тастап көрсетпеуге де тырысып жаттық, сондай қиындықтар туындады. Ал енді Диана 2-3 күн жатты, бір-бірін қимады, табиғатты тамашалап қыдырып экскурсияға бізбен барып жатты. Ал енді біз көрерменнің көзінше соларды қайыққа отырғызып есіктен итеріп шығарып жібереміз, тез арада чемодандарын жинап алады да үйлеріне кетіп қалады. Жоқ, ондай емес. Осы маусымда шыны керек Алматыдан Шалғайда жатқаннан кейін Көкшетау бірден жаңағы үйлеріне тартып кете алмайғандықтан, сосын сондай жаңа қатысушыларымыздың көзінен тағы да жүре тұрсақ екен, шығарып жіберсеңіздер, әлі бола тұрсақ екен деген бір пейіл көргеннен кейін, өздерінің де өтініштері болғаннан кейін көп қатысушыларымыз шығып кетсе де, кадр бойынша шығып кетеді, одан кейін қайтып келеді, бізбен жүріп, кәдімгідей тұрып, түсірілімге қатыспаса да, сол жерде бізбен біраз күндерді өткізген жағдайлары бар. Бүгін Шіркін Лайфтың соңғы күні болғандықтан бүкіл түсірілген кассеталарды, дискілерді жинап жатырмыз. Біз бірдей бір емес 3-4 форматқа түсірдік, мына дискіге түсірдік, DVD Pro-ға түсірдік және де IMAX вариантына тағы да түсірдік. Бұдан басқа тағы да біздің экшн камералар бар, 3 камера, олар тек флешкаға жазады. Мені көріп тұрсыздар, өздеріңіз нешеме кассетаға осындай запись жасалды. Тек түсіріп қана емес, сыртына ішінде не бар екен, не жазылған, қашан жазылған бәрін реттеп жазып қоюымыз керек. Ол әр кассетада болады бізде. Монтаж кезінде шатаспас үшін керек болады. Жаңағы Қадыржан айтып өткен бүкіл толған кассеталар, дисктер, олардың барлығы әрине
оның бәрін санасаң, бір кассетаның өзі қанша 4 сағат, 1 жарым сағаттан, 3 сағаттан, қаншама сағат, қаншама күндік материал, оның бәрін саралау, қарап шығу, бізде телевидениеде кодировка деген нәрсе бар, оның әр тайм кодын, әр минутын, секундын есептеу, солардың барлығы енді келесі жобаны жасау барысындағы келесі этап, ол монтаж. Осы кассетаның бәрін енді апарып монтаж. Дискі жетпей қалады, аяқ астынан бітіп қалады. Ғани сияқты операторлар біткен кезде ойбай дискі керек дейді. Сондай кезде аяқ астынан осын табу керек, ретімен алу керек. Енді осында алып келген 120 кассетамыз әрқайсысы 1 сағаттық. 135 диск әрқайсысы 85 минуттан. Плюс 2 сағаттық 30 DVC Pro кассеті. Осының бәрін толтырдық, жеткіздік. Енді осының бәрін монтаждау қалды. Белгіленген қатып қалған сценарий жоқ қой. Барлығы еркін реалити, лайв форматта жүргендіктен, түсіргеннен кейін барып оның бәрін қайта қарап, қайтадан жаңа сценарий жазылып, кәдімгі шынында да реалити берілетті халыққа. Біздің бір ерекшелігіміз осы тұста, ол күштің бәрі, ауыртпалықтың бәрі әрине монтажға келіп түседі. Енді ең маңызды ақпараттардың біріне тоқтала кетейік. Үшінші маусым табиғаты тамсандырған Бурабайдың етегінде орналасқан республикалық Балдәурен оқу-сауықтыру орталығының қолдауынсыз көрерменге жол тартпауы да мүмкін еді. Біле білсеңіз, бірнеше күнге созылған түсірілім жұмыстарына аталмыш ұжым үлкен қызмет көрсетті. Хабар агенттігінің телеарна, телеарнасының Шеркінлаев реалити шоуының келуі біздің орталық үшін үлкен бір шара болып саналады. Себебі балалардың алған әсері біздің ұжымның қызметкерлерінің, оның ішінде ұйымдастырушы ұстаздардың алған көптеген жұмысқа үйрену біріншіден. Екіншіден әртүрлі жаңағы өнер адамдарымен кездесу, спорт майталмандарымен кездесу. Бұл үлкен бір шара болып саналды. Ал енді балдардың алған әсері ол ұшан теңіз. Мен үші балларға қызық, одан да кейін балларға мұнда келген әрине, мұнда өткізген бірге іс-шаралар, екі жұлдыз деген, әндер тап деген, сол енді балларға қызық. Бірінші өткен іс-шаралар, өткені әр бала өзі теледидарларда жұлдыздарды көргенде, әр түрлі журналдарды қарап оқып жатқанда олар туралы өздерінде армандар болған. Осындай жұлдыздарды тірдей көрсем ғой, олармен бір дөңгелек үстелде кездессем ғой деп, бұл арманды мінекей мынау Балдәурен орталығында өздеріне армандар жетті деп мен ойлаймын. Сол шығармашылық топтың атынан біз де Балдәурен оқу-сауықтыру орталығының басшылары мен ұжымына үлкен алғысымызды білдіреміз. Шынымызды айтсақ, барлығы да өте қызықты өтті. Әзірге айтарымыз осы. Ал келесі бағдарламада екі команданың қайсысы көрерменнің СМС арқылы берген дауысымен жеңіске жеткенін білетін боламыз. Жа, жігіттер, стоп мотор, Шыркынлаев аяқталды сонымен. Көп рахмет барлықтарыңа.